Мысалы, фақрау ма таяссара минал Құран. Намазда шамаларың келгенін оқындар деді. Намазда. Мына бізде Абу Ханифа, яғни Ханафи ғалымдар намаздың ішінде Құранды оқу мөлшері, парыз мөлшері қанша десе, ма ятанаулул Құран дейді. Құран деп аталатын бір нәрсе оқысам болды дейді. Құран болып, Құранға жататын бір жарты аят бола ма, бір аят бола ма, соны оқысаң, адамның сөзіне құсақ болмаған, Құранның сөзінен болған бір бөлігін оқысаң да болды, парыз мойнынан түседі дейді. Неге сүйенді десе, мына аятқа сүйеніп жатыр. Музаммил сүресінің 20-ші аяты. Фақрау ма таяссара минал Құран. Мағынасы шамаларын келгенін оқындар Құраннан. Намазда шамаларың келгенін оқындар деп атыр. Дұрыс па? Бұл шамасы келу деген біреудің шамасы Фатихаға ғана келеді. Біреудің шамасы Фатихаға келмейді, Ихласқа ғана келіп тұр. Біреу Насқа ғана келіп тұр. Яғни әркімдікі әртүрлі болады ғой шама. Бұл жерде шектеу қойылып жатқан жоқ. Шаман келгенін оқы дегенде бас жағынан оқисың ба, аяқ жағынан оқы, Құранның кез келген шаман келгенін оқы дейміз. Дұрыс па? Шектеу жоқ. Бірақ шектесе, шектелген хадис келген болса, шектеуге болатын еді. Мысалы, Имам Шафиғи бұл жерде шектейді. Ана хадиспен шектеу қояды. Ла салата лиман лам яқра би фатихатил китаб деген хадиспен шектеу қояды. Кім Фатиханы оқымаса, намазы намаз емес деген хадис салатты. Демек, Фатиханы оқу парыз дейді ол кісі. А мынау аятта айтылып отырғандағы мақсат ол Фатиха дейді. Мына аятқа шектеу қойып отыр. Шамаларың келгенін оқындар деген аятқа шектеу қойып түсінеміз. Аллах Тағала осы аятпен Фатиханы білдіргісі келіп отыр бізге. Фатиханы меңзеп тұр дейді. Неге десек, жаңағы хадиспен Фатиханы оқымағанда намаз намаз емес деген хадиспен алып шектеу қойды. Бізде Ханафи ғалымдар жоқ, шектеу қоймайды. Неге? Өйткені бізде шамал тереңірек кетеді. Шектеу қою үшін екеуім хамил дейді ғой. Мына бір аятты мына бір хадиспен шектеу қою үшін екеуі бірдей деңгейде болу керек дейді. Екеуі де қатғи немесе екеуі де зғамни. А бұл аят қатғи жоғарғы дәрежеде. Ол қатғи зғамни дегенді айттық қой алдында. Ал анау хадис ол ахат хадис. Фатиханы оқымағанда намаз намаз емес деген ол ахат хадис, төменгі дәрежедегі зғамни дәлел. Сондықтан мынау дәрежесі төмен болған, әлсіздеу болған дәлел, күшті болған қатғи дәлелді шектеу қоя алмайды екі бөлік деңгейде дейді. Сондықтан Абу Ханифа мынау аятпен нені бекітеді? Шаман келгенін оқу ол парыз, бір аят болса да, а Фатиханы оқу уәжіп деп астына қоя салды. Парыздан кейінгі уәжіп болып тұрады, төменгі деңгейде. Ал егер бұл хадис ахат емес, мутауатыр болып келгенде еді егер, көпше адамнан, көп адамнан жеткенде еді бұл хадис. Абу Ханифа бұны екеуін не қылатын еді? Екеуін бір-біріне хамыл қылатын еді, бір-біріне кіргізіп, ам боп қалмайды өгізінде. Фақра ума таясыра мен Құран дегенде, жалпылай келіп атырған аят бар ғой, шамаларын келген оқындар дегенде Абу Ханифа да шектеу қоятын еді. Шамаларын келгендер дегендегі мақсат ол Фатиха деп айтатын еді Абу Ханифа да, Имам Шафиғи секілді. Жоқ, үйдеп айтқан жоқ. Неге? Өйткені деңгей келмей жатыр дейді. Деңгейде келетін болса сөйдеп айтар еді. Ережесі солай болып тұр Абу Ханифаның түзген. Сондықтан мынау заңи дәлел төменгі дәрежеде болғандықтан жоғарғы аятпенен парызды бекітті, мынау немен хадиспен, ахат хадиспен уәжіпті бекітті. Сондықтан мынау Құранның деңгейіне келетін, бұны шектеу қоятын ешқандай дәлел қалмағандықтан, болмағандықтан бұл ам боп қала береді дейді. Яғни үлкен қарт кісі келген болса, балам, намаз оқығым келеді, бірақ Құран білмеймін. Не білесің Құраннан? Ықыласты ғана білемін, болды. Кішкентай кезім жаттап едім, әйтеуір құл хуалланы ғана білемін деді. Болды аты. Сол құл хуалламен намаз оқи беріңіз. Немесе әлхамдулилля раббил аламинді білесіз ба? Фатиханың бірінші аяты. Білемін, болды, солмен намаз оқи беріңіз. Аллах тағала Құранда не деп жатыр? Шамаларың келгенін оқыңдар деп жатыр. Парыз солмен есептеледі.
Бірақ сіз Фатиханы тастап қойып жатсыз. Қосымша сүрені оқуды тастап қойып жатсыз. Сондықтан соңында сахву сәждесін өтеп қоясыз. Олар уәжіп. Сіз парызды орындап жатсыз, бір аят болса да айтып жатсыз. Уәжіпті тастап қойып жатсыз. Уәжіпті тастап қойған жағдайда сахву сәждесімен толтырып қоюға болады бастағанда не? Сахву сәждесімен есептеле береді. Сондықтан бастай беріңіз. Әлхамдулиллямен немесе ықласпен бастай беріңіз деп айтамыз да. Кейін намазды бастаған адам тежатта болады оны. Намаз адамды тәрбиелеп қояды. Намазды бастамай тұрып, ішіп жеп жүрген қаншама туыстарымыз бар ғой. Уағыздаса не қойшы мен намазға емес, намаз оқымаймын ғой дейді. Намаз оқитын адамдарға ғана бір парыз секілді, намаз оқымаса парыз емес секілді сезінеді де бізде. Енді сол адам намаз оқи бастағанда бірден тыйылады жаған, ішіп жеу, анда мында жүрістерді бәрін тоқтайды. Е, намаз оқып жүрмін ғой. Темекінде тастайды, арақты да тастайды. Намаз оқып жүрмін ғой деп. Неге? Өйткені намаз адам тәрбиелеп қояды дейді. Намаз оқымай жүрген кезінде ол 70-80 жыл бойы жүріп жаттамаған Құранды, ойбай, Фатиханы жаттап келдіңіз, 3-4 сүре жаттап келдіңіз десе, ол ары қарай енді жаттамайды ол. А намазды бастаған болса, демде жаттап алады. Ол намаз адамға қатты әсерін тигізеді. Ықыласты оятады. Ықыласпен жаңағы Алланың алдына қалай барам мен, қалай мен мешітке келеді, жұмаға келеді, намазға келеді. Жанды ақсақалдар арабша Фатиха ықыласты былай тұрсыншы, дұғалар жіберіп жатыр да арабша. Анау не, Аллах үшін болмаса да қалып қоймайын деген нәрсемен жаттап алады да ол. Аллах үшін болмаса да ана бәсекелемен жаттап алады, Фатиханды жаттап алады ол адам. Өмір бойы тіл келмей жүрген адам бір жетінің ішінде жаттап алады бәрін. Намазға жығылса болды. Намаз адам тәрбиелеп қояды да. Сондай бір неге ықыласты оятады.